Запорожье атом электростанциясының жұмысы қалпына келтірілді. Бұл туралы МАГАТЭ-нің директері хабарлады. Соңғы аптада жұмыс үш рет тоқтаған болатын. Ұйым өкілдерінің айтуынша, әзірге электр энергиясымен қамтамасыз ету толыққанды жүріп жатқан жоқ. Естеріңізге сала кетейік, МАГАТЭ миссиясы қыркүйекте Запорожьедегі атом электростанциясына сапармен барған. Мамандар атом электростанциясының атқылағанын ресми түрде растады. Ұйым өкілдері енді Ресей мен Украинамен нысан айналасында қауіпсіз аймақ құру туралы келісімдер жүргізуді бастап кетті. Европадағы газ бағасы маусым айынан бері бірнеше рет арзандады. Бүгін сауда-саттық барысында Европада 1000 текше метр газ бағасы маусым айының ортасынан бері алғаш рет 1200 доллардан төмендеді деп хабарлайды ТАСС агенттігі. Нидерландтағы TTF хабарындағы қараша фьючерстерінің құны 1000 текше метр үшін 1177 доллар немесе мегабайт үшін 115.9 евроға дейін төмендеді. Бүгін газ бағасының арзандауы шамамен 10% құрады. Бағаның төмендеуі Европадағы газ қорының максимумға жақындауына салыстырмалы түрде аймақта жылы орайының белгіленуіне және электр энергиясын өндірудегі жел генерациясының орташа үлесінің едәуір артуымен байланысты. Қазақстан Ресей арқылы Еуропаға тасымалданатын экспорт жүгі 6%-ке кеміген. 9 ай ішінде тасымалданған экспорттық жүк көлемі былтырғыдан 6%-ға кеміп отыр. Еуропа елдері бойынша 6,5 миллион тонна экспорттық жүк, 22,6 мың тонна импорттық жүк және 3,5 миллион тонна транзиттік жүк тасымалданады. Еуропалық одаққа Ресей арқылы жылдың 9 айында 6,2 миллион тонна экспорттық жүк жөнелтіледі. Бұл былтырғыдан 6%-ке аз, деді комитет өкілі. Сонымен қатар жаһандық инвестиция жөніндегі дөңгелек үстелдің жалпы отырысында Қытайдан Европаға Қазақстан аумағы арқылы контейнермен тасымалданатын жүк көлемі азайғаны мәлім болды. Контейнермен тасымалданатын жүкке келсек, Қытай Европалық одақ Қытай бағытында 20 футтық эквивалентті 377,6 мың контейнер жөнелтіледі. Бұл былтырғымен салыстырғанда 20%-ке аз деген мәліметте. Отандық ғалымдардың жалақысы 70%-ке көтерілді. Отандық ғалымдардың жалақысы 152 мың теңгеден 257 мың теңгеге дейін өсті. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәліметті. Осыған дейін ғалымдардың жалақысы тұрақты болмады және конкурстардың нәтижесіне байланысты еді. Енді олар гранттық және бағдарламалық нысаналық қаржыландыруға арналған конкурстық рәсімдерге қарамастан тұрақты еңбекақы алатын болады. Енгізіліп жатқан реформа 1200-ге жуық жетекші ғалымның жалақысын 70%-ке, яғни 152 мың теңгеден 257 мың теңгеге дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Бұл шаралар 74 ғылыми зерттеу институтының кадрлық және ғылыми әлеуетін отандық ғалымдардың құзыретін нығайтуға ықпал етеді. Министрлік зерттеуші ғалымдарға қажетті жағдай жасауға ерекше көңіл бөледі. Ведомство ғалым мамандандырылған қаржылық тұрғыдан тартымды болуы және маңызды ғылыми идеялардың тұрақтылығы мен жүзеге асырылуына кепілдік беру үшін жүйелі жұмыстар жүргізіп жатыр. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында іргелі ғалым мен зерттеу институттарын базалық қаржыландыру көлемін ұлғайту мәселесі шешілді. Ғалым туралы заңнамаға тиісті өзгерістер енгізілді.